4, 8, 778, 452, 88, 37 телефондарына хабарласуға болады. Енді өзге де тақырыптарға ойыссақ. Жасыл желегімен ерекшеленетін Шымшаһарда тазалық жұмыстары қызу жүргізілуде. Қала орталығының басым бөлігін алып жатқан Еңбек шаудан әкімшілігі алғашқылардың бірі болып қарағайлардың түбін әктеп жабайы шөпті шабуға кірісті. Аталған жұмыстарды екі мердігер мекеме атқаруда. Бәйтерек ЛБ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Экоспецтранс жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері тазалық жұмыстарын бастап кетті. Бекітілген кестеге сәйкес ағымдағы жылдың наурыз айынан бастап 11, 12, 13, 15, 17, 18, Теріскей, Сайрам, Күншығыс, Семпосел, Шымкент-Строй шағын аудандарындағы жабай шөп тору, 2199 ағаштарды санитарлық қырқу, 25534 ағаштарды әпкеу жұмыстары атқарылып келеді. Тазалық жұмыстары 2015 жылдың аяғына дейін жүргізіледі. Қазіргі таңда Шоқан Уәлиханов көшесіндегі нөмірі 219, нөмірі 221 үйлер мен 18 шағын ауданындағы нөмірі 6, 7, нөмірі 12 үйлерде жұмыстар атқарылуда. Бүгінгі күні Еңбек ауданының әкімшісі ауданында қазіргі таңда шөп ору, 18 шағын ауданында шөп ору, санитарлық ағаштарды қырқу жұмыстары және жасыл желектерді бір қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар жылдың басынан бастап жылдың аяғына дейін жалғасады. Биылғы шөп жауын шашын көп болуына байланысты шөпті екі мәртеден ору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ағаштарды ақтау жұмыстары ерте көктемде сәуір айында жүргізілген.